Қасым Жомарт Тоқаев парламент мәжілісінің 7-ші шақырылым депутаттарына алғысын білдірді. Мемлекет басшысы мәжіліс депутаттары жоғары кәсібиліктің, азаматтардың алдында жауапкершілік және шынайы патриотизмнің үлгісін көрсеткенін атап өтті. Парламент мәжілісінің 7-ші шақырылым депутаттарына әділетті қазақстандық құру бағытын заңнамалық тұрғыда қамтамасыз етіп, еліміздің өзекті әлеуметтік-экономикалық мәселелерін шешкен, саяси және экономикалық реформаларды жүргізуге белсенді атсалысқан, қоғамдағы тұрақтылық пен заң үстемдігін қамтамасыз еткен табысты жұмысы үшін алғыс айтамын.